Ассаламу алейкум. Еліміздің басты арнасында түскі жаңалықтар, студияда Талғат Алман. Алда көретіндеріңіз. Сыр өңірінде агроөндірістік кешенді дамытуға арналған жол картасы қабылданды. Оның аясында облыстың ауыл шаруашылығы саласындағы 150 жоба жүзеге асырылмақ. Қытайдың Шыңжан Ұйғыр автономды ауданында бүркітшілердің чемпионат өтті. Қазақтың бекзат өнерін жандандыруға арналған шараға Іле Қазақ ауданынан 67 құсбегі қатысты. Шығыс қазақстандық Анастасия Слонова шаңғымен жүгіруден Словакияда өткен қысқы универсиададан 4-1 медальмен олжалы оралды. Еліміздегі ең қол жетімді министр анықталды. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің төрағасы Хабиболла Жақыповтың пікірінше, денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова үнемі байланыстағы министрлердің бірі. Ал оның атқарып жүрген жұмыстары тіпті ер азамат министрлердің қолынан келмейді деді төменгі палата төрағасы. Өз кезегінде Тамара Дүйсенова депутаттар назарына Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне әлеуметтік еңбек саласында көрсетілетін мемлекеттік қызметтер оңтайландыру және автоматтандыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын таныстырды. Аталмыш құжатты талқылау барысында мәжіліс депутаты Мұхтар Тінікеев ауыр жұмыстарда істейтін қызметкерлерге төленетін әлеуметтік төлемдерге көңілі толмайтынын жеткізді. Бұл сала бойынша әлі де атқаратын істер баршылық деп жауап берді министр. Сыр өңірінде агроөндірістік кешенді дамытуға арналған жол картасы қабылданды. Оның аясында облыстың ауыл шаруашылығы саласындағы 150 жоба жүзеге асырылады. Кешенді жоспар экономикалық қиындық салдарынан өндірістік қуат азайған серіктестіктерді қолдауды көздейді. Тақырыпты осы өңірдегі меншікті тілшіміз Рауан Мыңбаев жалғастырады. Сыр бойылық диқандар аязды күндерде де бел жазба еңбектеніп жатыр. Мәселен, Ақжарма ауылының іргелі шаруашылығы күріштің лидер Янтарсында таңдаулы сұрыптарын өсіреді. Зауытта соңғы 2 жылда 3000 тонна қара күріш өңделіп, дайын өнімге ел нарығында сұраныс артты. Ал сыр маржанын экспортқа шығаруға қолдау керек. Мол қаржы табу үшін, мысалға осы кезге дейін біз 25 келі қапқа салып бергенбіз. Қазақстанның ішіне 150 теңгеден 160 теңгеден саттық. Енді осы күрішіміздің бағасын көтеру үшін жаңағыдай станок алдырып, пакетке салып, сол арқылы біз оның бағасын жоғары, мысалы 300 теңгеден килограмм, 350 теңгеден дейін сатсақ па деген бар ойымыз бар. Сол кезде біздің экономикамыз көтереді. Диқандардың жаңа жобаларына енді облыстық кәсіпкерлер палатасы қолдау көрсетеді. Жуырда мұнда арнайы жол картасы қабылданды. Оның аясында агроөндірістік кешенді кеңейтуге бағытталған 150 жоба жүзеге асырылады. Негізгі басымдық шағын және орта кәсіпкерлікке беріледі. Бұл жобалар республикалық және жергілікті бюджеттен субсидия арқылы және де мемлекеттік әртүрлі қолдау, оның ішінде даму институттары мен екінші деңгейлі банктерден тартылатын несиелендіру және лизинг арқылы жүзеге асырылатын болады. Жол картасы бойынша аймақта көліктік логистикалық орта қалыптастыру да көзделген. Бұл ретте өңірде жаңадан салынатын әуежай мен Батыс Еуропа Батыс Қытай күре жолының пайдалануға берілуі мүмкіндікті арттыра түседі. Ал ауыл шаруашылығы саласындағы шағын және орта кәсіпорындардың жобаларын қолдау арқылы өңірдің жалпы ішкі өнім үлесі ұлғаяды. Рауан Мыңбаев, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, қызылорда. Жылжай шаруашылығы Ақтөбе қаласын қыс мезгілінде жергілікті көкөніспен қамтамасыз етіп отыр. Олардың санының артуы бұл көрсеткішті 45%-ға ұлғайтқан. Кәсіпкерлер жылжай пайдасының тиімділігін түсінді. Өңірде биыл тағы 2 кешен іске қосылады деп жоспарлануда. Қала сыртындағы ең ірі жылыжай кешені 3 гектар аумақты алып жатыр. Мұнда тәулігіне 5 тонна өнім жиналады. Голландық технологияның тиімділігі көшеттері өнімді молынан береді. Жоба құны 1 миллиард теңгеден асады. Жылыжай шаруашылығына қолдау бар. Тыңайтқыш заттары 50% жеңілдікпен берілсе, әр гектарға 2 миллион теңге субсидия қарастырылған. Осыдан бір ай бұрын іске қосылған мына жылыжай жылына 1,5 тонна өнім береді. Құны 1,5 миллиард теңге болатын жоба үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында іске қосылды. 2015 жылы екі жақсы ірі жоба іске қосылайын деп отыр. Ол мына Ақтөбе жылыжай, тағы да бір теплица, мына 299. Осы екі жылыжай іске қосылғанда қаланы көкөніспен қамту көрсеткіші 77%-ға жетеді деп күтілуде. Жылыжай шаруашылығындағы жемісті жобалардың бірі мына қияр өсіретін кешен.
Бұл жылжайға ауыл шаруашылығын қолдау қорынан 280 миллион теңге бөлінді. Мұнда жаңа технологиямен тамшылатып суару әдісі қолданылады. 2 гектар жерден жылына 500 тонна өнім алынады. Тәулігіне 4 тонна қияр жиналады. Жалпы ішкі сұраныс өз алдына жылжай өнімдері көршілес Ресей кәсіпкерлеріне де саудаланып жатыр. Келешекте экспорт көлемі ұлғайтылмақ. Изерген халықтың өнімдері, басқа өнімдері мына жақсы Орынбор облысынан жақсы деген сұраныстар өздері келіп алып, сол былай айтқанда енді біздің Ақтөбе, Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолдың үстіне тұрғаннан кейін мына Ресей қасымызда Орынбор облысы 1 миллион халқы бар және Челябинск ірі жақсы қалаларына бізде жол ашық. Өткен жылы жылыжайлар 4000 тонна өнім берген. Ақтөбе қаласы аумағында азық-түлік белдеуін құру үшін 4 жыл бұрын арнайы бағдарлама қабылданған еді. Сол кезден бастап жылыжайлар салына бастады. Болашақта бұларға бөлінетін жердің көлемі ұлғайтылады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбеден. Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлердің денсаулығы әркез дәрігерлердің бақылауында. Қазір Оралдағы емханалардың барлығында майдангерлер үшін арнайы жасақталған кабинеттер жұмыс істейді. Дәрігерлер қариялардың мекен жайына барып, олардың жағдайымен жақынырақ танысады. Жүрек қағысын тексеріп, қажет болған жағдайда сынамалар алады. Сұрапыл соғыстан аман оралған қарт жауынгердің бірі Құрманғали Ғабдушев жақында 90-ға толды. Ол соғысқа 1943 жылы аттанып, Украина мен Беларусь майданында шайқасқан. Жауға тойтарыс бере жүріп, екі рет жараланыпты. Қазір ақсақал бірінші топтағы мүгедек сондықтан ақ халатты жандардың көмегіне мұқтаж. Миной портал жаңа балнестерге жіберімізге болады. Областной балнеца жаңағыдай, кардиоцентр, медцентр то деп. Сосын, енді былайда жоспар бойынша госпитальдарға жібереміз жастарды. Приравненный дейді ол чернобыльцы, чернобыль, семейный қатысқандарды, афганистарды. Оларды госпитальдарға жіберіп атырмыз бастап. Уже екі кісі жібердік Алматыға, Астанаға. Тайваньда ұшақ апатынан 9 адам қаза тауып, тағы 19-ы жарақат алды. Жергілікті телеарнаның хабарлауынша, Тайвань бұғазындағы Цзиньмэнь аралдарына бара жатқан Трансэйжа Эйрвейс әуе компаниясының ATR-72 ұшағы жерге қонар кезде көпірді жанап кетіп, қала маңындағы өзенге құлаған. Әуе кемесінің бортында экипаж мүшелерін қосқанда 58 адам болған. Жергілікті азаматтық авиация өкілдері 30 адамның құтқарылғанын мәлімдеді. Апатқа байланысты басқа мәліметтер анықталу үстінде. Либерияда Эбола індетіне қарсы жаппай вакцина егу жұмыстары басталды. Алғашқы сынаққа қатысуға 30 мыңдай тұрғын өз еркімен келісім берген. Дәрі-дәрмек өндіруші кәсіпорындар вакцинаның екі түрін шығарып, Африка елдеріне апарды. Екпелер сынамалық болғандықтан әзірге 100%-дық кепілдік бере алмайды аталған дәрілер. Аурудың бетін қайтарғанымен қауіпті дерттен толық айықтыруы екі талай. Дегенмен тәжірибелік сынақ нәтижелері көңілден шықса, вакцина өндірісін ұлғайту көзделуде. Еске салсақ, Эбола індетінің таралуынан Батыс Африка елдерінде 9 мыңға жуық адам көз жұмды. Қытайдың Шыңжаң Ұйғыр автономды ауданында бүркітшілердің чемпионат өтті. Өңірде ұмтыла бастаған қазақтың бекзат өнерін жандандыру үшін өткен шараға Іле Қазақ ауданынан келген 67 құсбегі қатысты. Бұл Қытайдың Іле Қазақ ауданында өтіп жатқан 3-ші бүркітшілер чемпионаты. Әдеттегідей сайыста қыран құсты қолға шақыру, иесі мен бүркіттің арасындағы байланыс бағаланды. Содан кейін қанаттыны қоянға салып, ұшқырлығын, айла тәсілін тексерді. Тік шығып, тік түседі. Ал енді біреулер мына жердегі аңды ұстамақшы болып еді, бағана көрдіңіздер ғой. Аңнан өтіп ана жаққа кетіп қап айланып, 100 метр айланып отырып, алда банаңды. Алда мен кетіп қалдым деп. Сол ана бұғып жатқан жерде айланып кеп түседі. Жалпы Шыңжаңдағы қазақтар бүркіт салудан жазғы және қысқы чемпионатты тұрақты түрде өткізіп тұрады. Жат жерде бабадан қалған бұл өнердің тұғырын бекемдеп жүрген қандастарымыз жастар арасында бүркітшілікті насихаттау керек дейді. Бұл енді мынау жойылып бара жатқан нәрсе. Біздің ендігі ұрпақтарымыз жастар атқа да мінбейді, әуелі мына бүркіт дегеннен қорқады, білмейді. Бізден төмен қарайғы. Біз енді білеміз, естуіміз бар. Сондықтан біздің мақсатымыз осы өз ұлтымыздың, қазақ ұлтымыздың ұрпақтарымызға осы дәстүрді үйретіп, ендігі ұрпаққа қалсын деп біз көрініс беріп отырғанымыз осы. Чемпионаттың бас жүлдесі мен арнайы сыйлықты Нұрғазым Қаламанұлы мен Серік Бақытбекұлы жеңіп алып, 150 000 теңгені еншіледі.
Осылайша Қытайдағы құсбегілер қарақия қыстауын саңқылдаған қыран даусымен екі күн тербетіп қайтты. Нұрбек Бекен, Жан Сүй, Бейжің. Шығыс Қазақстандық Анастасия Слонова шаңғымен жүгіруден Словакияда өткен қысқы универсиададан 4-1 медальмен оралды. Жарыстың алғаш күндері бірінші алтынға қол жеткізген ол ұлттық құраманы жалпы командалық есепте екінші орынға шығарды. Жеке спринтпен 15 шақырымдық қашықтықтағы классикалық сайыста да 2 алтынды олжалды. 5 шақырымдық эстафетада 2-ші орынға таван тіреді. Ел қоржынын майлап келген спортшы қызды жерлестері Өскемен әуежайында құшақ жая қарсы алып, ақ жарма тілектерін жеткізді. Дүбірлі додада Қазақстанның намысын қорғаған Анастасия Слонова ел мерейін одан әрі асқақтата беруге уәде берді. Алғаш алтын медальді еленгенде қуандым, бірақ эмоцияға берілмей, алдағы жарыстарға дайындығымды күшейттім. Демалыссыз, барлық сайыста үздік өнер көрсетуге тырыстым. Енді үйге келдім, одан әрі жаттығамын. Келешекте үлкендер арасындағы әлемдік чемпионатқа қатысуға үміттімін. Барлығы жақсы болатынына сенімдімін. Қазақстан үшін алғашқы олимпиада жолдамасын жеңіп алған боксшы Берік Әбдірахманов туған жеріне оралды. Маңғыстауда спортшыны туған туыстары мен әріптестері құрмет қошеметпен қарсы алды. Атақты былғары қолғап шебері бірнеше жылдан бері спортпен қатар құқық қорғау қызметінде қос атқарып жүр. Облыстық ішкі істер департаментіндегілер боксшыны жеңісімен құттықтап, қомақты қаржылай сыйлық табыстады. Елдің ыстық ықыласына бөленген боксшы сайысқа дайындықты бастап кетті. Естеріңізге сала кетейік, 30 қаңтарда Астанада өткен APB турнирінде Берік Әбдірахманов 60 келіде топ жарды. Рио-де-Жанейрода өтетін олимпиадаға жолдама алды. Барлық кездесуде оңай болған жоқ. Бұл жоба жаңадан ашылғасын, шамалы қиындау болды. Бірақ енді бапкерлерімнің арқасында осындай еңбек еттік, тер төктік. Болгарияда халықаралық бетперделер фестивалі өтіп жатыр. Болгар халқының көнеден келе жатқан дәстүр бойынша сурва мерекесінде олар түрлі түсті киім мен бетперде тағып көшеге шығады. Алғаш рет 1966 жылы Перник қаласында өткен бұл фестиваль сол уақыттан бері Болгарияда халықаралық дәрежедегі мерекеге айналды. Жыл сайын оны тамашалауға Балкан елдері мен шығыс еуропалықтар ағылып келеді. Биыл фестивальді көруге жан-жақтан 100 мыңға жуық адам келеді деп күтілуде. Әзірге келіп түскен жаңалықтар топтамасы осындай, амандықта, саулықта жүздескенше.